Жамбыл облысы Талас ауданының әлеуметтік және экономикалық көрсеткіші ілгерілеуде. Қазір бұл аймақта мал және егін шаруашылығымен қатар өндірісте ерекше қарқын алған. Жамбыл облысынан әріптесім Нұржан Қадырәлі тарқатады. Талас ауданында 4000-ға жуық шағын және орта бизнес субъектісі тіркелген. Кәсіпкерлер санында артық келеді. Қазір ауданда минералды тыңайтқыштар мен құрылыс материалдарын өңдеуге бағытталған зауыттардың қуатын арттыруға ден қойылып отыр. Ауданда 2022-2025 жылдарға 49,8 миллиард теңгенің 7 ірі жобасы жоспарланған. Ауыл аманаты бойынша 432 аула, 2870 адам осы жобамен айналысып отыр. Биыл аудан бойынша 5000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліп, жоспар 105%-ға орындалған. Жалпы 23 елді мекеннің 14-ті көгілдір отынмен қамтылып, 16-сына орталықтандырған ауыз су тартылды. Қаланың табиғи газбен қамтылу деңгейі 91,33%, ауыз су жүйелерінің ұзындығы 128 шақырымды құрайды, қаладағы ауыз су толықтай қамтамасыз етілген. Ауданда өнеркәсіп саласы да кенже қалып отырған жоқ. Былтырғы жылмен салыстырғанда өндірістер жоспарын артығымен орындаған. Егістік жерлердің 80% игеріліп, 100-ге жуық жаңа ауыл шаруашылығы техникалары әкелінді. Биыл алғаш рет ауданда 3 шаруашылық қожалық тамшылатып суару әдісін қолданды. Ауыл ел бесігі жобасы шеңберінде биыл Ойық ауылында спорттық сауықтыру кешені, Ақкөл ауылында дәрігерлік амбулатория, ал Көктал ауылында мәдениет үйі бой көтермек. Нұржан Қадырәлі, Самғат Қойшыман, Жібек жолы, Жамбыл облысынан.